аймақтағы ауылдық округ әкімдерінің халықпен есепті кездесулер жалғасуда. Тұрар Рысқұлов ауданы Ақыртөбе және Көкдөнен ауылдық округтеріне қарасты. Малдыбай мен Құмарға ауылдарының әкімдері де халықпен кездесіп, жергілікті жұрттың көкейінде жүрген бірқатар сұрақтарға жауап берді. Есепті жиынға облыс әкімі аппаратының өңірлік бақылау және аумақтық ұйымдастыру бөлімінің бас инспекторы да қатысты. Кездесуде ауыл әкімі алдымен өткен жыл атқарылған жұмыстардың есебін беріп, алда тұрған мақсат міндеттері жөнінде атап өтті. Оның ішінде елбасы жолдауынан туындайтын бағдарламаларды жүзеге асырып, ауыл шаруашылық саласын дамыту жағдайы бар. Есепті жиынға қатысқан ауыл азаматтары да өздерін толғандырған бірқатар сұрақтарын қойды. Малдыбай ауылы үшін оның ішінде ең маңыздысы ауыз су мәселесі болып отыр. Елді мекенге газ тарту жағдайы тағы бар. Алайда бұл сұрақтардың барлығын түртіп алған ауыл атқамінерлері мәселенін шешу жолында аянбай еңбек ететіндіктерін айтты. Дәл осында жиын Құмарға ауылында да болды. Мұнда да халық көп жиналып, жол, шағын несиені көбейту секілді сұрақтарын жолдады. Есепті кездесуде көтерілген барлық мәселелер назарға алынып, тиісті шаралар қолданылатын болады. Айбол Қараш, Талғат Досмембетов, жаңалықтар қызметі, Тұрар Рысқұлов ауданынан.